Kur'an, şın mәнінде ол ұлы кітап. Оны оқыған сайын алдымыздан жаратушы ие әміріндегі шексіз әлем парақтары айқар ашылып, көкірек көзін аршыған ақиқат нұрына тоймастан тамсана түсеміз. Оны оқыған сайын жүректі бауыраған рухани нұрдан жанымыз тыныштық тауып, әлемдердің әміршісі Раббымызбен тікелей тілдескендей боламыз. Әрбір әрпі сауапқа тұнған ұлы кітапты оқыған сайын жан дүниемізді жаңартқан жарық нұрды сезініп, ерекше іңкәрлікпен құштарлана түсеміз. Өйткені ол ұлы кітап. Жүректердегі дерттерге дауа, мұсылмандарға тура жол және жарылғау ретінде жіберілген қасиетті Құран кәрім. Құран адамзатты шексіз бақытқа жетелейтін, ақ пен қараны айырып, тура жол көрсететін, қияметке дейін өзгермейтін мәңгі мұғжиза. Ол соңғы пайғамбарлықтың дәлелі, асыл дініміздің айбарлы үні әрі ислам шариғатының ата заңы. Оның бір сөзі де, бір әрібі де қияметке дейін еш өзгермек емес. Құранның қасиеттілігі де сол. Ол Алла Тағаланың қорғауындағы асыл дүние. Онымен жүргендер әсте адаспайды. Оны арқау өткен тілдер де шатаспайды. Ол оқылған сайын ескірмейді. Ғажайыптары да сарқылмайды. Замандар ауысса да, Құран адамзат баласына тура жол нұсқаушы, ақ пен қараны айырушы дәлел болып қала бермек. Ол тіпті өзін оқыған адамдар үшін қиямет күні куәлік айтып, шапағатшы да болады. Жалғыз өзіңді ғана жарылқап қоймай, жарық дүние сыйлаған жақындарыңа да жәннаттың тәжін сыйлайтын құдіретті уәде де дәл осы қасиетті Құран кәрімге жасырылған. Құран барша адамзат баласына Алла Тағаланың ұлы аманаты, һәм баға жетпес сыйы. Ол амал еткен адамға берік қорған, жолын ұстанғанда адастырмайтын құтқарушы. Ол пенденің жүрек дертінен айықтырып, бүкіл болмыс бітімімен жаратушы разылығына жүгінуге жетелейді. Көңіл сарайына иллахи жарық түсіріп, сауапқа толы сүрелердің арқасында адам баласына айтып жеткізу мүмкін емес сезімдер сыйлайды. Сондықтан да пайғамбарымыз, оған Алланың салауатымен сәлемі болсын, кеудесінде Құраннан еш нәрсе болмаған адам қаңырап тұрған үйге ұқсайды деген екен. Қасиетті кітапты оқу ең ұлық ғибадаттардың бірі, және Аллаға жақындататын төте жол. Алла сөзіне асқан ықыласпен ден қойып, қасиетті аяттар нұрын санасына сіңірген жанның ақыреттегі сыйын айтпаған күннің өзінде бұл дүниеде қол жеткізер олжасы өте мол болмақ. Тіпті Құранды тыңдаған жанның өзіне сансыз сауаптар жазылып, Алланың рахымына қол жеткізуге жол аша түспек. Сондықтан да ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, сендердің ең жақсыларың Құранды үйреніп оны үйреткендерің деп, Құран оқушының мәртебесін ең жақсылардың қатарына теңестіреді. Есіңде болсын, жас қари. Сенің бұл Құран жарысына қатысуыңның өзі ең жақсылардың қатарынан екендігіңді білдіреді. Қасиетті Құранға деген махаббаттарыңыз сіздерді бүгін осындай биік мақамға жеткізіп отыр. Маңғаз Маңғыстау төріндегі бүгінгі байқау Құран жолындағы құтты баспалдақтарыңыз болғай. Қашанда жолбасшыларыңыз Құран болсын. Өйткені Құран берекенің бастауы.